Армыстар эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Ергелді Тілеуқұл. Қаламызда екі күн бойы жауған нөсер жауыннан көше жолдарын су басып кетті. Арнамыздың тілшісі Ержан Ардағұл орталық көшелердің қазіргі жағдайымен танысып, қала тұрғындарын мұңын тыңдап қайтты. Жауын шашы мөлшерінің шамадан көп тыс жауы өкінішке орай осынай шаушықтарға әкеп соқты. Дәл қазір мен Қабанбай Батыр көшесінің қиылысында тұрып жолдың арғы бетіне өте алмай жатырмын. Көшедегі кейбір жерлер шағын көлге ұқсап лай батпаққа толды. Бұл қаламызда әр жауын шашы мөлшерінің шамадан тыс жауған кездегі қайталанатын көрінісі. Жаяу жүргіншілер діттеген жеріне, тіпті автобус аялдамасына жетудің өзі үлкен сынақ. Ал шаушық суды кешіп өтемін деп жол үстінде қалған көліктер жетерлік. Қала тұрғындары көшелердегі шаушықтың кесірінен жол тәртібі ережелерінде бұзуға мәжбүр болуда. Себебі жаяу жүргіншілер өткелі толықтай көлшікке айналды. А неудобство, конечно. Қолайсыздықтар әрине бар. Жолдың арғы бетіне өтер кезде көліктер су шашып кетуі мүмкін. Және суды кешіп өтуге тура келеді. Әсіресе жаяу жүргіншілер өткелден шаршық басқанда жолдың арғы бетіне қалай өтерімізді білмейміз. Қолайсыздықтар олар әр кезде болады. Бұл мәселені бір нәрсе істеп шешу керек деп ойлаймын. Жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімшесінің мамандары су басқан көшелерді шаушықтардан тазарту жұмыстарын қарқынды түрде жүргізіп жатқандығын айтты. Оған үш мердігер компания мен 10 арнайы жабдықталған техника жұмылдырылған. Шаушықтарды тазарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оған 10 шақты машиналар жұмылдырылды. Қазір қаланың орталық көшелері, сол жағалау және алыс жақын елді мекендерде жұмыс жүргізілуде. Қала тұрғындары бізге 56-99, 43 телефон нөмірі арқылы хабарласып, өтініштерін қалдыруға болады. Одан кейін арнай мердігер компания келіп суды шығару жұмыстарын бастайды. Жауын шашын қаламызда осы аптаның соңына дейін сақталады. Синоптиктардың болжамы бойынша демалыс күндері алғашқы қар жауып, ауа температурасы сынақ бағанасынан -4 градусқа дейін төмендейді. Бұл дегеніміз коммуналдық қызметкерлердің жұмысының екі есейіп қиындай түсуі. Ержан Ардағұлы, Сұңғар Тауымхан, ТВК Алты арнасы. Ерікті елдің патриоты атты қалалық жастар форумы Абай атындағы қазақ музыкалық драма театрында өтті. Ерікті елдің патриоты атты өңірлік форумның негізгі мақсаты мемлекеттік жастар саясатын іске асыру және өзге де жастар ұйымдарымен арада тығыз байланыс орнату болып табылады. Сондай-ақ бүгінгі шара ұйымдастырушылары еріктілер қозғалысын дамытып, барлық форумға келген белсенді делегаттар арасында бірлескен жоба құрып, келер жылға үндеу жасау негізгі міндет деп санайды. Үш күнге созылатын форумға елдің әр аймағынан белсенді жастар келген. Мәселен, Қарағанды, Алматы, Павлодар, Нұр-Сұлтан медицина университетінің студенттері елдің егемендігі мен жастардың болашағы үшін аябай тер төгуге шақырды. Семейде көру қабілеті бұзылған балалар арасында голболдан ашық турнир өтті. Турнирге 10 мен 15 жас аралығындағы спортшылар қатысты. Еліміз үшін жаңа әрі қызықты спорт түрі туралы келесі сюжетте. Жарысқа Шығыс Қазақстан облысының түкпір-түкпірінен 5 команда қатысты. Қалалық команда 3 жылдан астам уақыт бұрын құралған және республикалық жарыста қола жүлдеге ие болып үлгерді. Нөмір 3-ші мектеп директоры атап өткендей, Түркияда мұғалімдермен тәжірибе алмасу кезінде бұл спорт түрін елімізге әкелу туралы шешім қабылданды. Бүгін міне голболдан үлкен іс-шара өтіп жатыр. Спорттық жарыс. Бұл голболға балалар өте белсене қатысады. Және Семейде, Шығыс Қазақстанда осы жарыс голболдан бірінші рет өтіп отыр. Сондықтан осы спортқа қатысып отқан балалар бірінші қарлығаштарымыз деп осындай мәртебеде жүр. Біз оған қуанамыз. Жақсы-жақсы жетістіктер көрсетіп отыр. Голбол бұл үш адамнан тұратын команда. Қарсыластың қақпасына допты лақтыратын спорттық ойын. Екінші дүниежүзілік соғыстың зағип ардагерлерін оңалту үшін бұл ойын өткен ғасырдың ортасында ойлап табылды. Матч алдында барлық ойыншылар арнайы жарық өткізбейтін маскалар киеді. Қорғаныс каскасы спортшыларға ең алдымен тең дәрежеде болу және беттерін жарақаттан қорғау үшін қажет. Голбол ойынмен
бір жыл ғана қолды қатысқан. Дос балам көбінесе жарыстарға бар жүргеннен кейін оған да қызығып, қызығушылық болды да. Сосын дос балам айтын, көрсеші, көрсеші қандай ойын деп соған қатысып кетті. Ол сізді бір командан айтады, Верный деген, Алматының сол командасына балет етеді. Мен де сол командаға жақсы ойнайды деп. Және өзіміз де сол командамен бірдей ойнаймыз деп, болашақта ойнаймыз деп тұрсын, ойлаймын. Турнир 2 күнге созылады. Ал ертең ақтық сайыстар өтіп, үздік команда анықталады. Ергел Тілеуқон, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВ Арнасы. Абай атындағы кітапханада Жәнібек Кәрменовтің 70 жылдығына арналған фестивальге орай брифинг өтті. Толығырақ келесі сюжетте. Фестиваль алдындағы брифингке Жәнібек Кәрменовтің шәкірттері және туыстары қатысты. Қазақ музыкасының тарихында аты алтын әріппен жазылатын қайраткер. Ұлы жерлесіміздің аруағына құрмет көрсетуге еліміздің түкпір-түкпірінен қайраткерлер келіп отыр. Барлығы бір ауыздан Жәнібек Кәрменовтің талантын, соған қоса маңызды қасиеті ұлтжандылығын атап көрсетуде. Жазушы Тұрсын Жортбай Жәнібек Кәрменовтің көзін көрген адамдардың бірі. Содан болар ел біле бермейтін кейбір мәселелерді қозғады. Бұл жалпы қазақ өнер мәдениетінің проблемасы деуге болатын қиындықтар. Осының жасқа келген кездегі жүрегі үндесіз атамында сол бір елеудің еңбектердің естен кетпейтін бейнелердің артында елеуде қалады. Қаншама талпыныстар, армандар, көрген азаптар түк болмағандай жергісі кетеді. Осы фестивальге келіп отырған барлық қатысушылардың айтатын сөзінің түп тамыры бір. Ол болашақ ұрпаққа Жәнібек Кәрменовтің мұрасын жеткізу. Сол арқылы халқымыздың бай мәдениетінің бір орында тұрмай қайта жаңғыруына жол ашу. Ергел Тілеуқұл, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнасы. Абай атындағы қазақ музыкалық драма театрында республикалық фестиваль өтті. Осыған орай қаламызға дәстүрлі әннің шарықтау шегіне жеткен бір топ өнерпаздар қонаққа келді. Жәнібек Кәрменовтің туғанына 70 жылдық мерейтойға орай ұйымдастырылып отырған республикалық фестивальге еліміздің түкпір-түкпірінен 31-ге жуық дәстүрлі әншілер келген. Семей, Өскемен, Павлодар, Көкшетау, Алматы қаласынан келген өнерпаздар семей жұртшылығына өз өнерлерін паш етті. Әншілердің ішінен Жәнібек Кәрменовтің тікелей шәкірті де арнайы шақыртылды. Өскелең ұрпақ қазақтың дәстүрлі әнімен, нар тұлғаларымен жетік танысу үшін де атаулы фестиваль үлкен мүмкіндік берді. Осындай асыл дүлдүлі әншімізді құрметтеп жан жақтан келіп, осы әнін шырқап, сол кісінің әнін дәріптеп өнерімізді көрсетіп жатқан жайымыз бар. Тікелей шәкіртімін тек 83-85 жылдар сол Жәкеңнен 2 жыл сабақ алуға Алла маған бұйыртты, соның арқасында міне домбырамызды арқалап әлі күнге дейін шауып жүрміз. Шара барысында Қазақстан Республикасы еңбек сіңірген қайраткері әнші Еркін Шүкіманов, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Нұриден Иманбаев, Серпер жастар одағы сыйлығының лауреаты Төлеутай Серіков сынды азаматтар әншінің репертуарынан ән шырқап көрермен көпшілігінің көңілінен шықты. Семей қаласында дүбірлеген ән жәрмеңкесі, яғни ән фестивалі өтіп жатыр. Соған арнайы шақыртумен келіп қалдым. Себебі менің ұстазым қазақтың әйгілі әншісі Дәнеш Рақышев және Жәкең екеуі тығыз қарым қатынаста болған, шығармашылық болсын, жан жақты қарым қатынаста болған кісі, ағалы інілі сыйласқан. Кеш қорытындысы қазақтың маңдайына біткен өнерпаздың жары, нағашысы, достары қалың көпшілікке алғыстарын білдіріп, сахна төрінде Жәнібек Кәрменов жайлы сыр шертті. Аида Ахметбек, Сұңқар Толымхан, ТВК Алты телеарнасы. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше.